Имам Ахмад өзінің Әл-Муснад атты еңбегінде, имам Әт-Табарани рахимахулла өзінің Әл-Муъджабул Кабир атты кітабында мына бір сахих хадисті келтіреді екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтты: «Инна а'малакум ту'риду аля ақорибукум ва ашаирукум фил қубур». Расында сендердің істеген амалдарың марқұм болған қабірдегі жақындарыңа, туыстарыңа білдіріледі, болмаса көрсетіледі. «Ва ин кана хойрастабшару фариху». Егер де сол амалдарың жақсы болса, ізгі болса, олар қуанады. «Фақолу», және былай деп дұға қылады: «Аллахумма зидуху хойран». Алла тағала оның істеген жақсылықтарының санын одан сайын арттыр деп. «Ва ин кана гойра залик». Ал егер де сол амалдар ізгі болмаса, яғни жақсы болмаса, «Фақолу Аллахумма алихимуху амалан солихан турдика анху». Олар былай деп қайтадан Алладан сұрайды екен: Алла тағала сен разы болатын амалды оған істеуді нәсіп ет деп.